16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассалаумағалейкум, қадірменді телегөрермендер. Эфирде ем болсын хабары және оның жүргізушісі мен Алтынбек Рахымберді. Көкірек тұсында кеудеңіздің жайсыздығын сезіне бастадыңыз ба? Басыңыз айналып, жүрегіңіз жиі соғып, және өзіңіздегі әлсіздікті байқап жүрсіз бе? Ал ауа жетпей, үрейлік сезімінен суық тер жиі шыға ма? Дәл осындай жағдайлар инфаркттың алдын алып келуі мүмкін. Ал сізге осы кезекте 100% таза ламифарен емдік профилактикалық өнімін ұсынамыз. Ал біздің студиямыздың қонақтары осы өнім жайлы және осы ауру жайлы толықтай айтып береді. Таныстыра өтейін, ламифарен орталығының білікті маманы Рыскүл Абайқызы және біздің тағы бір қонағымыз ламифарен өнімін тұрақты тұтынып, өзіне ем ретінде пайдаланып жүрген апамыз Айтқұлова Күлжан. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз жақсы ма? Жақсы. Ал енді Рыскүл ханым, осы ауру туралы қазір ғана айтып отырмыз. Бір тоқталып өтсеңіз, инфаркт деген неден пайда болады? Ол қандай ауру? Инфаркт енді бұл эпидемия сияқты жүрек ауруларының ішіндегі ең қауіптісі болып табылады. Пайда болу себептері өте көп. Зиян нәрсеге әуес болу, дұрыс тамақтанбау, тамақтың құрамындағы майлы тамақтарды көп пайдалану, қимыл қозғалыстың азаюы деп жатамыз. Одан кейін уайымшылдық, күйзеліске түсу, қан қысымының жоғарылауына да пайда болып жатады. Бұл ауру неден пайда болады? Соған тоқталыңызшы. Бұл ауру көбіндегі, айтып отырмын, үлкен кісілерде қан қысымы жоғарылайды. Қан қысымы қимыл қозғалыстың төмендеуіне пайда болады. Болмаса қандай да бір ішкі ағзада зат алмасу бұзылған кезде, бүйректің қызметі дұрыс болмаған кезде қан тамырлар бітеледі, қан айналымы нашарлайды. Соның себебінен жүрекке толыққанды оттегі бармайды. Жүрекке оттегі бармаған кезде жүрек қысылады да, инфаркт миокардысы пайда болады. Сондықтан да бұндай кезде бұл ламифарен өнімі сіздерге айтып отырған өте жақсы әсерін береді, өйткені бұл бітелген қан тамырларын барлығын сұйылтады. Жақсы, енді инфаркт деген өте қиын ауру. Егер инфаркт болатын болса, оның бетінің бері қарап кетуі екіталай. Ал енді бұл аурудың қандай да бір белгілер бар ма алғашқы кезде байқалатын? Әрине, ең дұрыс айтасыздар, ең алғашқы кезінде адам өзін әлсіз сезінеді. Тез шаршайды, шаршаңқы болады, көңіл күйі бұзылады, ашуланшақ болады, өмірге деген құлшынысы өте төмендеп кетеді. Сосын белгілі бір ұзақ уақыт жүретін болса, жүрек шаншиды, ентігу пайда болады адамда. Осындай белгілері сіздерде пайда болған болса, міндетті түрде оның алдын алған дұрыс болады. Кез келген аурудың өзіңіз айтып отырғандай, толыққанды емдерден бұрын оның алдын алған өте жақсы. Жақсы, енді біздің студиямызда апамыз бар. Бұл кісі осы орталықта хабарласып өнімді пайдаланған екен. Апа, енді өзіңіз айтсаңыз, сізді не мазалаған еді алғашқы кезде, қандай себептермен осы орталыққа хабарластыңыз? Радио тыңдап отырмын. Сонда осы ламифарен туралы айтып жатты. 2016 жылы қараша айынан бастап алдым. Содан бері мен үздіксіз ішіп жүрмін. Арасында бір аптадай демалып қоям. Қазір нәтиже қалай? Бастапқы кездегі мен қазіргі нәтиженің айырмашылығы бар ма? Өте жақсы, сол нәтижелерін айтайын. Мен енді көзім глаукомам деп отырғаннан кейін сол ең мықты ауруым сол. Пилонефрит дейді, больницаға достарым еткен мен осыдан 3 жыл бұрын ылғи жатып жүретім, ем алады. 2 жыл болды осы дәріге ішкелі мен бармайым да, дәрісін ішпеймін. Дәрінді қойдыңыз, емханаға да бармайтын болдыңыз сонда? Бармаймын емханаға. Емханаға бармаймын. Оның кейін жаңағы асқазанды олардың дәрілері, мына 2 тізем ауырады деп, артрит, бірдеңеде дәрілер дәу-дәу. Солар мен асқазанымды құртты. Асқазаным төмен тартып, қыжыл пайда болып, ауыра бастады. Соның кейін мен врачқа барып көріндім. Олар айтты, сіз жаңағы Сарыағашқа барып, су ішіңіз, иттіңізден дәрі ішіңіз деп. Мен дәрісін ішкен жоқпын. Ламифарен іштім, қыжылда жоқ. Асқазан басылды. 2016 жылдан бері осы өнімді пайдаланып келе жатсыз. Бір кері әсерін байқаған жоқсыз? Жоқ, ешқандай байқаған. Мен қайта наоборот, оны жаңа кісілер аздан ішеміз дейді. Жоқ, мен ол үлкен қасықпенен 2 мезгіл ішемін. Ертеңгі 7-де ішемін, кешкі 5-де ішемін. Қазір тұрақты ішесіз? Тұрақты ішемін. Өйткені мен енді осы уақытқа дейін ауырып айтып отырмын ғой, больницада жататынмын, аяғымнан жүре алмай қалғам. Қазір жүріп жүрмін, Құдайға шүкір. Оны жағып қоям, жағып жауып отырамын. Іштей де сырттай да пайдаланып әбден үйрендіңіз, төселдіңіз. Мен оған үйрендім. Мен өзім қыздарыма, балаларыма да айтамын, бұл мындай ауруға да жақсы, ондай ауруға деп, олар да мен
10 штук алғаннан кейін оларға да мен 1-2 беріп қоямын. Бұл кісі Жақсы, рахмет апай. Бұл кісіні енді орталықтағы барлығы таниды, тұрақты бізден жаңағы тұтынушымыз болып табылады. Жаңағы апай айтқандай бастапқыда көздің көруі деп айтыр ғой, ең бірінші маңызды. Осындай жаңағы себеппен орталыққа хабарласқан болатын. Біздің білікті де білімді мамандарымыз бұл кісімен әрдайым тілдесіп, мына мереке кезінде де бір-бірін кісі құттықтап, бұл кісі келіп бізге де келіп қонақ болып кетіп жатады. Жаңа көздің глаукома, катаракта деген сияқты аурулар білесіздер ғой, үлкен кісілерге көбінде айтады, жаңа операция жасату керек деп жатады. Енді үлкен кісі болғаннан кейін ондай отадан қорқады ғой барлығы. Сондықтан да қазір осы өнімді алып ішіп жатыр. Өзіңіз көргенде студияға қиналмай келді. Осы өнімді ішу арқылы, сырттай жағу арқылы осындай нәтиже, өзіңіз көріп отырғандай жақсы нәтижеге жетіп отыр. Жақсы, рахмет. Апамыздың ауруынан айыққаны әрине ол кісі үшін де, барша біз үшін де бір қуантарлық жағдай, себебі басқа адамдарға біз осы өнімді пайдаланыңыз деп қорықпай ұсыналамыз. Солай емес па? Ал енді инфаркт ауруының алдын алу үшін қандай тәсілдер бар, қалай көмектеседі, соған тоқталсаңыз? Ең бірінші айтқым келгені, енді бұл ауру айтып отырмыз ғой, жасарып келе жатыр деп, сондықтан да зиянды нәрседен зиянды нәрсеге әуес болмаңыздар. Әр адам өз денсаулығына өте жақсы мән беретін болса, жаңағы дұрыс тамақтанып, режиммен ұйықтап, жаңа жүрісті, жаңағы көбінде қимыл қозғалысты көбейтетін болса, осындай алдыңғы аурулардың, жүрек қан тамыр ауруларын алдын алуға болады. Ал егер осы жаңағы қонаққа болып келген, бізге хабарласатын көптеген кісілердің қан қысымы жоғары деп жатамыз, жүрек аурулары не істеймін, ота жасатқым келмейді деп кеңесте сұрап жатады. Кейбір кісілер шунт теруін жасатып, стенд қойып жатады. Бұндай кезде де біз ол кісілерге осы теңдесі жоқ ламифарин өнімін ұсынамыз. Өйткені бұның сіңімділігі өте жоғары. Қан тамырларға бірден әсерін береді. Мидағы қан тамырдан бастап табанның ұшына дейінгі аралықта қанды сұйылтады. Егер осы уақытқа дейін дәрі ішіп жүрген болса, ол дәрілермен қоса қолдануға болады. Нәтижесін көріп, бойыңызға сіңіргеннен кейін, өзіңіздің көңіл күйіңіз, жүріс-тұрысыңыз өзгеріп, қандай да бір белгілі нәтижесін көргеннен кейін, апа, дәрі-дәрмегіңізді қоя бастаңыз. Сол кезде мамандар хабарласып айтады, апа, дәріңізді қоя беріңіз. Жаңағы өздері де мәз болып сол кезде хабарласады. Осы дәріні қояйыншы, өзі асқазаныма батып кетті. Осы дәріні ішкеннен бері осы асқазаным ауырады, ұйықтай алмаймын, қыжылдататын болды, тәбетім болмайды деп. Өйткені оның құрамында химикат бар ғой, химикат болғаннан кейін міндетті түрде кері әсері болады. Бір жағын емдейді, екінші жағына зиян тигізеді. Ал ламифарин өте жақсы болды, балаларға да береді, өздері де ішеді, міндетті түрде қан айналымына бүкіл жаңағы 12 мүшеге зат алмасу процесі жасатады. Жақсы, апамыздан сұрайықшы. Апа, енді бұл өнімді басқа да туыстарыңызға, таныстарыңызға ұсынасыз ба? Бәрін айтып жатырмын, бәріне бұрыннан айтамын. Ол маған біреу барып беріңізші, мен ішіп көрейін дейді. Беріп қойдым. Қашан аласыңдар, болсаңдар деймін. Осыны шығарып отырған, қазір бізге әкеп қанша адамдардың денсаулықтарын жөндеп жатқан балаларға, қыздарға рахмет. Қалай бұл жұмыс істеп жатыр бұл балалар. Маған мысалы менің қыздарым жаңағы балалар ызбандап тұрады. Соның кейін жаңағы денсаулықты сұрайды, праздниктерде мерекені құттықтап тұрады. Денсаулық жақсы деймін. Ларефилі менің ең бірінші тамағым осы, тамағымды осыны ішіп, осымен әлденіп жатырмын. Осыдан рахмет балаларға, қыздарға рахмет. Сізге де рахмет. Осыны алып ішіңіздер, ешқандай қиналмайсыздар. Рахмет айтса, бір апа сөйлеп еді, ішіп жатырмыз деп айтасыңдар өздерің. Әлі маған рахмет айтасыңдар дейсіз ғой. Әлі маған рахмет айтасыңдар. Жақсы, рахмет. Хабарымызды өз мәресіне жетіп қалды. Рыскүл ханым, соңғы айтар түйін сөзіңіз болса? Енді мына мемлекеттің де, қоғамның да, кез келген отбасында ең бастапқы байлығы денсаулық деп атамыз. Сондықтан да сіздердің денсаулықтарыңыз мықты болсын, көрермендер. Егер де сіздерде жаңағы айтып өткен белгілеріңіз болса, өз денсаулығыңызға міндетті түрде жауапкершілікпен қараңыздар. Енді бір Алла шипасын береді, біздер себепкеріміз. Сондықтан да осы өнімді мен сіздерге пайдалануға кеңес берер едім. Жақсы, рахмет. Студиямызға келгендеріңізге, осындай өнім туралы тамаша толыққанды ақпарат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Апа, сізге де көп рахмет. Ауырмаңыз, аман болыңыз. Аман болыңыз. Қадірменді телекөрермендер, осымен уақытымыз өз мәресіне жетті. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Денсаулық аманат деген хадисі бар. Сондай-ақ аяттарда да келеді. Денсаулық сендердің аманаттарың, сондықтан да ол аманатты лайықты орындарына тапсырыңдар деп мұсылмандарды міндеттейді. Сондықтан бұл аманатты біз дұрыстап бағалауымыз керек. Аман, сау болыңыздар.